ғаламтор мен ұялы телефон дәуірі. Бір ғана смартфонның өзі тек хат жазып хабар алмасу құралығына болмай қалды. Қолдағы құрал, теледидар, радио, банкомат. Ол аз десеңіз мемлекеттік қызметтер алатын ерекше терезеге айналып отыр. Ал дәрігерлер оны шектен тыс пайдалану адамның денсаулығына да қауіп төндіруде деп дабыл қағуда. Ұзақ уақыт телефонға телміртіп, жіпсіз байлайтын түрлі ойындар психологияны бұзып, адамның басқа нәрсе ойлай алуына жол бермей қабілетін шектейді. Телефонның пайдасы мен зияны жайлы Гүлзат Сидуллағызы айтып берсін. Айшылық алыс жерлерден көзінді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Иә, Ыбырай Алтынсарин атамыз осы өлеңінде ұялы телефонды айнытпай өлеңмен өрнектеген. Бір қарағанда кіп-кішкентай зат, дегенмен атқарар функциясы өте көп. Қазіргі қоғамда осы ұялы телефонсыз ешқандай тірліктің бітпесі анық. Ал дәрігерлер ұялы телефонда көп отырған адамдар түрлі дертке шалдығады деп дабыл қағуда. Менің практикамда өте көп кездесіп жатыр. Балаларда сөйлеудің тежелуі, ойлау қабілетінің тежелуі, сол сияқты аутизм аурулары өте жиі кездеседі. Бұның бір себебі, яғни телефонның балалардың көп шұғылдануы, көп пайдалануына байланысты. Сонымен қатар көздің нашарлауына алып келеді ол. Қазіргі кезде көз дәрігерлерінде миопия, құрғақ синдромда өте жиі кездеседі. Телефонға телміріп, жіпсіз байлану ми жұмысын шектейді, сосын ондай адам аз қозғалады. Оның салдарынан гипертония, қант диабеті, неврологиялық және буын аурулары туындайды. Дәрігерлер соңғы 5 жылда көз ауруларының жасарып кеткендігінде айтып дабыл қақты. Бірақ оны ескеріп жатқан адам аз секілді. Ондай аурулардың бар екен мен бірінші тесіп тұрым. Мен ондай нандай кішкентай нәрседен ондай үлкен ауру пайда болады деп ойламаймын, себеп қазір барлығымыздың күніміз осы сатқа қарап қалған. Ақша аударымдарын жасаймыз, тіпті ақша табамыз, керек десеңіз, тамақ тапсырыс беріп солай үйге алдырамыз. Мен көріп жүрген таныстарым, мен білетін таныстарым тіпті осы сәтпен балаларын алдандырып, мультфильм көрсетіп қаратып қояды. Бұл деген бір қолайлы нәрсе. Қазіргі таңда Instagram әлеуметтік желісінде ақша табумен айналысып жатырмын. Ол реклама жасап, бартер жасау деген сияқты. Сол себепті менің ойымша ол ешқандай зияны жоқ. Ол зависимость деп айта алмаймын. Себебі бұл табыс табудың бір көзі болып табылады. Қазіргі таңда бұл үлкен жетістіктердің бірі. Дәрігерлер ұялы телефонды тәулігіне 2-3 сағаттан артық қарамауға кеңес береді. Ал миға кері әсері болғандықтан ұйықтар алдында 4 сағат бұрын смартфон қарауды доғару керек. Гүлзат Сидуллағызы, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.